Бүгін Семей бас жұмысшылары еңбек ақыларын даулап кәсіпорын есігін торуылдады. Айтуларынша, маусым айында жолаушы тасымалдаған еңбектерінің ақыларын ала алмай отыр. Басшылық төлемізде уәде бергенмен әлі күнге дейін жалақыларын ала алмай жүр. Жұмысшылар мен қала әкімінің орынбасарлары мен кәсіпорын басшысы кездесті. Кезінде орталық алаңда сап түзеп, қалаға қызмет көрсетуге ағылған жаңа жасыл автобустар міне автопаркте қаңтарылып тұр. Қалалықтар қоғамдық көлік таппай автобустарды сарыла күтіп жүргенде Семей бас серіктестігінің айналасындағы дау-дамайдың басылар түрі жоқ. Бүгін автобус жүргізушілер мен кондукторлары маусым айындағы жалақыларын даулап кәсіпорынға барды. Айтуларынша, Семей бас жұмысшылардың зейнетақы жарнасын төлемеуі өз алдына енді маусымның еңбегін бермей отыр. Июньға қарыз ғой, июньға. Июньнің ақшасын берсе болды, басқа ештеңкелер жоқ. Пенсиямызға да керек жоқ, мен страховкасы да керек жоқ. Осы июньнің жалақымызды алсақ болды, басқа түк керек жоқ. Соны сұрап отырсақ бермей отыр ғой. Ақшаларын берсе болды, сонымен бітірмеймін әңгімесін, шулатпай. Бізде қанша кредит тұр, қанша не, бәріміз қарызға батып кіріп кеттік, қанша қарыз. Осы зарплатаға сен. Бізге данный момент қазір зарплатамызды берсе бізге. Бізге істеттіріп алды да жұмысты давай деп. Біздің қандай кінәміз бар? Біз істедік жұмыстарын. Как положено істеп, бәрін өткізіп автобусына міне. Енді бізге зарплата керек. Біз 2 ай болды міне, әне міне деп жүргелі 2 ай болды. Бізде енді бәрінде кредиті бар, бәрінің семьясы бар, бәрінің бала-шағасы, бәрі біреу квартирада болады мысалы, квартирада тұрады. Ақшалары жоқ мысалы. Қысылғаннан келеді де елдің бәрі. Пока учредитель не приедет сюда. Әзірге құрылтайшы келмейінше мен ешқайда кетпеймін. Жарай, зейнетақы төлемін сотпен шешеміз. Маңдай термен тапқан еңбек ақымызды төлесін. Жұмысшылар кәсіпорының құрылтайшысы Серікжан Айкелов келмейінше бұл жерден тарамайтындарын айтты. Жауапкершілігі шектеулі серіктестік директоры Болат Қылышбековтің көлігін бөгеп, құрылтайшыны шақыруды талап етті. Жұмысшылардың маусым айының еңбек ақысы берілсін деген бір ғана өтініші бар. Қала әкімінің орынбасары Дмитрий Гариков жұмысшыларға мәселенің төркінін түсіндіруге тырысты. 16 апреля официально договор с Семей. 16 сәуірден Семей бас пен жолаушы тасымалдауға келісім тоқтады. Семей бас тарапынан 23 маусымға дейін қызмет көрсету жалғаса берді. Әкімдік тарапынан еңбекақы төленеді деп уәде берілген жоқ. Егер Семей бас басшылығы төлейміз десе, сөздерінде тұрсын. Ал Семей бас директорының пікірі басқа. 16 апреля. 16 сәуірде бізге олар ескерту берді. Парк жұмысы толық тоқтайды деген. Бірақ біз сол кезде жүрмесек, халықты кім тасымалдар еді? Енді неге жүрдіңдер деп айтып отыр. 16 апреля. 16 сәуірде дефолт жарияланғанда кәсіпорынның дағдарысқа ұшырағаны белгілі болды. Сонда БРК лизингпен келісім шарт бойынша Семей бас кәсіпорны автобустарды қожайынына, яғни БРК лизинг меншігі болғандықтан ерікті түрде қайтаруы керек болатын. Қазіргі уақытта қосымша лизинг беріліп, басқа автопарк жұмыс істеп жатар еді. Автопарк басшылығы бұл мәселені созып жіберді. Тұрғындарды ойлаған жоқ. Түйткілді баяғыда шешуге болар еді. Жұмысшылар прокуратураға шағымдарын жазып, қол жинауға кірісті. Дмитрий Гариков ешкімнің де жұмыссыз қалмайтынын, басқа автопарке жұмысқа орналастыруға дайын екендіктерін айтты. Нұргүл Садықова, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.